қазір сіздермен берілген функцияның анықталу облысын табуға байланысты мына есепті бірге шығарайық бірге шығаруды бастамас бұрын видеоны тоқтата тұрып өздеріңіз шығаруға тырысып көріңіздер жақсы олай болса бастайық сонымен ең бірінші назар аударатынымыз мына түбір астындағы тұрған өрнектер яғни 2x квадрат минус x бірінші осыдан бастайық 2 квадрат азайтылған бұл тең нөл болу керек келесі Ғыз, аз азайтылған x квадрат үлкеніне тең 0 болу керек ал енді келесі қосыл тұрған мына бөлшек қой бөлшектің бөліміне назар аударатын болсақ x-1 бұл 0ге тең болмау керек сонда міне x-1 тең емес 0 дейміз және осы үш теңсіздікті қиылыстырады екенбіз сонда мына берілген функцияның анықталу облысы шығады екен ал енді бұны қалай шығарамыз бірінші бұны көбейткішке жіктеуден бастайық иксті жақшаның сыртына шығарып жіберетін болсақ X 2x азайтылған бір не тең 0 ал енді мынаның 9 минус x квадрат дейді яғни x-тің алдындағы таңбасы минус болып тұр сондықтан мен бұны теңсіздіктің оң жағына өткізіп жіберейін сонда бізде не шығады мына жерге жазатын болсақ міне 9 азайтылған X квадрат не тең 0 еді ғой енді осының барлығын теңсіздіктің оң жағына өткізсек X квадрат азайтылған кіші не тең 0 екендігі шығады ал енді осыны көбейткішке жіктейтін болсақ бұл а квадрат минус б квадратқа келіп отыр яғни x минус 3, келесі x қосылған үш бұл кіші не тең 0 екен ал енді ең соңғысы x қандай бірге тең емес екен ал енді осы үшеуін қиылыстырайық ал енді мынадай теңсіздіктерді біз қалай шығаратын едік көбейткішке жіктеліп тұр назар қарасаңыздар демек біз бұны қазір интервалдар әдісімен шығара салады екенбіз олай болса бірінші иксті келесі аралығымызды сайық. мынау үшіншісі міне x, x деп жазып шығайық Остерімізді және осы шеуін қиылыстырамыз ал енді біз неден бастайтын едік бұлардың түбірлерінен бастайтын едік қой бірінші бұның нөлдері яғни нөл және екіден бір деген сан екен олай болса міне нөлді айық. келесі міне екіден бір яғни бір бөлу екі ал келесісі минус үш және плюс үш деген сандар бұның түбірі болады екен егер нөлге теңестірсеңіздер сонда минус үшті белгілейік мынан минус үш ал мында плюс үш жатыр ал енді келесісі бірге тең емес дейді демек бірді алып тастаймыз сонымен енді бастайық біріншісінің таңбасын анықтайтын болсақ екіден бірден үлкен кез келген санды алайық мысалға бір бірді апарып мына икстің орнына қояйық бірінші теңсіздікке ғана қоямыз бірді апарып қойған кезде оң сан оң сан демек таңбасы плюс болды жалпы назар аударып қарасаңыздар бұл жерде еселі түбір жоқ болғандықтан бірінші таңба плюс болса онда келесі таңба плюс минус плюс деп алма кезек ауысады екен және де квадрат модуль тұрса онда ол жерден абайлауымыз керек ал демек онда бұл кезде таңбасы плюс минус плюс болды тура бұны қалай анықтаймыз мына нөл мен екіден бірдің арасынан үштен бірді апарып мында қойыңыздар сонда теріс сан шығады келесісі минус бірді апарып мында қойсаңыздар теріс а оң сан шығады демек енді бізге керегі қандай аралық соны белгілейік қазір мынаны дұрыстап белгілейік бізге керегі мына оң аралықтар мына плюс аралығы керек ал енді қараңыздар x минус үш 3 плюс үш нөлден кіші дейді демек онда 3-тен үлкен кезген келген таңбасы плюс минус үштен кіші кез келген санды да таңбасы плюс демек минус үш пен үштің арасындағы кезген келген санды алып мысалға екіні апарып теріс сан оң сан демек бұл кездегі таңбасы минус екен сонда бізде мынадай аралық шығып тұр ғой қазір мынаны дұрыстап былай демек бізге керегі мына теріс аралығы ал енді ең соңғысы x бірге ғана тең емес дейді қалған нүктенің бәрін қабылдайды дейді демек онда бірге бірден плюс шексіздікке дейін және минус шексіздіктен бірге дейін деген аралығымыз болады екен енді осы үш аралықты бір бірімен қиылыстырсақ көріп отырғандарыңыздай қазір мен мынаны былай созайын сонда үшеуіне де ортақ болып тұрған аралық міне минус үштен келесі қандай болып тұр нөлге дейін деген болады екен міне ал енді келесі тағы да үшеуіне ортақ болып тұрған аралық қандай болып тұр міне екіден бірден үшке дейін және бұл жерде бір ескеретініміз бірді қабылдамайды ғой олай болса мында жазайық сонда жауабы жауабы сонда д y деп отырғанымыз неге тең екен минус үштен нөлге дейін міне минус үш кіреді нөл кірмейді бірігу енді келесі екіден бірден бірге дейін дейміз міне екіден бірден бірге дейін 1-ден бірден үшке дейін болады екен міне 1-ден бір бірден үшке дейін үш кіреді сонымен міне мына берілген функцияның анықталу облысын таптық